Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздермен болған мен, Ануар KZ. Мен бүгін пушканың бірінші бөлімін түсіретін бола. Қалай, ой, ловушка ма, сондай бір не, аспанға ұшатын бір механизм ба, сондай бір нәрсе көрсететін боламын. Онша біз кет. Енді, достар, ол үшін бізге мынандай қаза алып алайын. Ең керектерін. Динамит. Иә, достар, осыған ұнаса лайк басып кетіңіздер. Енді мынаны өзіңіз білген болың, алмазды таңдаймын, немесе золото. Достар, красный камень, одан кейін рычаг. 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 Енді, достар, біз кеттік. Ұмытып кетіппіз ғой. Сөйтіп етесіздер, былай-былай мына жаққа динамиттер. Мына жерге. Достар, мына жерге золото қоясыздар. Мына жерге алмаз қоясыздар. Мына жерге алмаз қоясыздар. Мына жерге золото қоясыздар. Енді мына жерге алмаздармен ба, золотомен ба, сөйтіп. Мен алып берем. Мен машинам крутой ғой. Қанда мен машинамды. Достар, енді красный камень қойсам. Мына жерге бүйтіп золотолар қоя салайықшы. Золото блок. Енді, достар, білем. Осы үйінде қонам. Достар. Жатам. Апам жанына кісі жатып алдым. Түнде апа кіріп қалыпты. Апа айтты, сол жаққа жатыңдар деп. Тұр, осы жақтан шығып көріңдер, тұр, көресіңдер. Е, Асқар, түстің бе? Әші. Енді, достар, мына жерге рычаг өздеріңіз Жүрген жердің бәрін шашып. Достар, өйтіп қойып тұрғанбыз. Короче, міне. Достар, міне. Мына жерге соямыз бүйтіп. Басын бүйтіп. Достар, мынаны бас. Мә. Жолма. Тез, тез. Е, Әлтүн. Қой. Мен бұл бірінші бөлімім. Достар, енді. Ол шығып кетті әне. Шығару. Мешет ете берді ол. Достар, кеттік. Міне, достар, қараңыздар, қай жаққа ұшатынымызды. Достар, міне. Көрдіңіздер ма? Енді. Пушка. Достар, бүйтіп алдайсыздар. Короче, оған песок. Песок. Динамит. О, мен дәмдеймін. Міне бір кнопка ма? Енді сундук аласыздар. Біреу золото ма? Алмазбен алдайтын боламыз, достар. Кеттік. Мен өлең тыңдап жүрмін. Е, одан, достар, бізге лава керек. Оған мен бәрін ете алады. Я ойнады ғой, Асқар, өзің де ойнадың ғой. Иә, және ойнадым. Асқар, сен де ойнап алдың ғой. Және сотка. Иә, өзің. О, мен оны менің әкем алып берді. Аты қайда? А? Қайда? Оның бір бет руға алайықшы. Орыс. Ана маған. Аға, қыз. Үйім көрсін ма менің? Екі төсек па? Асқар, қай жақта жатасың сен? Төсек таппай ба? Қандай, қызыл ма, жасыл ма? Достар, қараңыздар, өйстіп лаваны көп шығасыздар. Өздеріңіз көп қазсаңыз, көп қазасыздар. Тапқан ғой. Сен тап қояйын ба? Жануар қосып берейін ба? Ә, білемін де. Қарашы, мен саған күшті бір жоқ. Тек алмай қолымнан. Жоқ. Қолымнан алмай. Тек көрсетейін. Бә, мен осы жерде жатсам екен. Жатасың ба? Иә. Жатсам болды ғой. Ана, бекиді қосып қойдың ба? Жоқ. Қоспа. Мына мен үйімді таппай қой. Не бірінші ловушкамыз дайын, енді екінші ловушкамыз дайын. Ой. Ой, мен және сотқам. Мен саған Мә. көрсетейінші. Е, Мә. Альтер бірді көрсет. Ема. Қолымнан алмаймын, иә? Мә. Достар, короче. Мә, жындатылып кетті ғой. Бірді көрсетейін. Енді достар. Жоқ, жануар көт қаласың. Жануар емес. Жануар емес. Астына білетін шығарсыздар сендер. Сіздер де енді. Жоқ, жоқ. Оны білесіздер ма оны? Қалай? Өтпеймін бірақ. Келе жатады. А? Не? Тек жануар емес десе. Бірақ сен, бірақ сен Мә. сүймейсің. Иә. Бірақ сен маған ата келгенде әлсігі мороженое әкеліп бер деп айт. Иә. Өтірік. Айтам, айтам, айтам. Үшеумізге мороженое алып келеді па қазір? Иә. Бірді көрсетейінші. Ата қай жаққа кеткенін айт. Бір неге кеткен шығар, ақша төлейді. Апа қарызы қалғанда соған. Ай, не, тұра алмайтын. Берсе айтуың қызғаншақ болмай. Ағашты ғой қызғанба деп. Иә. Достар, ол тупой ол. Оған мән бермей қойыңдар, ол тупой ол. Қызғаншақ ол. Ал достар, енді қалай едің? Міне достар көрсеттім. Міне бұл құтқарыңдар. Міне. Ағашты қызғанба деп. Қыз арға қайтып келеді. Ей, ол саған сенбейді қайда. Ой, сен де бір деген. Е, киім қайда? Киім. Қытайда. Қытайда. Достар, картина. Қытайда. Мә. Менде өзімде киім бар. Құдай, Құдай, Лавасыз ән. Nerede бедрок? Құдай, Құдай. Бүйтіп қоясыздар. Мә деп сындырып қалған кезде мә динамитпен Неге бәрін десе түсіп өртеймін болды десе. ғой. Неге мен оның басқайна десем достар. Мә, қарай саған. Қараңыздар. Мына жерде Сынбай ма? Енді ана бедрок сынбай тұра берді. Астығыларды қорқып қалды, міне. Енді, достар, Неге? сіздермен болған мен, Ануар Кизет. Осы видеоға Ағаш 100 қойып қоямын ғой. Подписчиктен кетіңіздер. 100 подписчик. Сау саламатты.